Ливияда ел астанасы Триполи үшін әскери жанжал жалғасып жатыр. Соңғы мәліметке қарағанда 35 адам қаза тапқан. Біріккен ұлттар ұйымы болса, үкімет армиясы мен оның қарсыластары арасындағы қақтығысқа тосқауыл қоя алмады. Ал батыс елдері азаматтарын солтүстік африкалық мемлекеттен әкетіп жатыр. Тақырыпты Арстан Рысбек жалғастырады. Бұл Ливияның халықаралық қауымдастық мойындаған және Біріккен ұлттар ұйымына сүйенген ұлттық келісім үкіметінің сарбаздары. Олардың қатарына батыстағы Миссарата қаласынан жауынгерлермен зеңбірікпен жабдықталған пикап машиналарда қосылып жатыр. Мақсаттары ел астанасы Триполиді шығыстан жеткен күштерге алдырмау. Сол шайқасқа арналған операцияны үкімет ызаның вулканы деп атап отыр. Бүгін Ливия қарулы күштері ыза вулканы операциясын басталғанын жариялайды. Оның көздегені Ливияның барлық қалаларын басқыншылардан заңға қарсы күштерден тазарту. Үкімет өкілі басқыншы деп атаған күштерге 75 жастағы халифа Хафтар қолбасшылық етіп отыр. Бұл генерал 1969 жылы полковник Каддафиге билікке келуге көмектесті. Алайда кейін ол Каддафимен араздасып, Ақшқа қашуға мәжбүр болды. Хафтар Ливияға 2011 жылы қайта оралды. Кейін оның жақтастары елдің шығысында тағы бір үкімет құрып, мұнайға бай оңтүстік аудандарды да басып алды. Ал осыдан бірер күн бұрын жаңа муаммар аттанған Хафтардың Ливия ұлттық армиясы Триполидің оңтүстігіне жетіп, халықаралық әуежайды басып алғанын хабарлады. Триполи әуежайы мен Каср бен Хашир ауданын толық бақылауға алдық. Халықаралық әуежайға апаратын жолдарда біздің күштердің қолына өтті. Үкімет болса бұл мәлімдемені жоққа шығарып отыр. Халықаралық агенттіктердің хабарлауынша бұл соғыста Хафтардың жақтастары 14 содыр жоғалтса, үкімет тарапынан 21 адам мерт болған. Біріккен ұлттар ұйымы бейбіт халықты эвакуациялау үшін тараптарды 2 сағаттық ымыра жариялауға шақырды. Бірақ қарулы жанжал жалғасып жатыр. Қатты алаңдататын, жанға бататын жағдай. Триполиде үлкен қан төгіске жол бермейміз деп әлі де үміттенеміз. Біріккен ұлттар ұйымы Ливияны біріктіретін кез келген саяси шешімді іздеуге күш салады. Ал ақш Ливиядағы шағын контингентін әкетіп жатыр, және де батыстың өзге елдерді азаматтарын көшіруге кіріскен. Ливияда 2011 жылы Муаммар Каддафи режимі құлағаннан кейін билікке талас басталды. Сол жанжалға қатысқан қарулы топтардың бір бөлігі халықаралық қауымдастық мойындаған әкімшіліктің өзгелері шығысты бақылауға алған Хафтар жағында. Сонымен қатар Хафтарды шетелде Мысыр, Біріккен Араб Әмірліктері, Франция, Ресей қолдап отыр. Арслан Рысбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.